Дала деген. Ох ты. Ойбай, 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 жеп, ойбай, жеп, жеп дейсің ба? Не болды, не болды? Брат, нем қалай мынау? Снимаешь, да? Дерзкий, иә, иә, дерзкий, әдемі фотоң, әдемі, әдемі. Не болды? Брат, фигня, короче, далада ана жақта зомбилардың ауылын тауып алдым мен. Кімдердің ауылдарын? Зомби, зомби, е, ма. Зомби емес, бұл жақта зомби жоқ, инопланеталықтар чисто. Қуасың ба? Зомби деген. Білмеймін, брат, ана жақта бір басы көк кімбекші, сенің басың сияқты. Ой. Е, қойшы. Е, онда олар инопланеталықтар ғой. Ішінде меч бар ма? Меч бар ма? Меч бар ма? Ау-мау заттар бар ма сенде? Мына үйде дым жоқ қой бізде. Бар ғой тиісті менде. Кән берші, кән берші, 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 берші. Кетіп барайық та, олардың ауылдарына, кән. Берілген жоқ, қақа. Олар тиіспейтін сияқты, брат. Тиіспейтін сияқты. Тиіспейтін сияқты емес, кән берсей маған. Не мақта? Е, очки мақта, мечтерді беріңдер маған. Очки өзің киіп алдың сен, брат. Берсей маған, меч, меч. Мына очкимді тағып алайын көзіме, ә? Ей, алып тастайшы. Брат, мына жақта міне, міне, міне. Мына жаққа дейін ұшып кетті, міне. Жүр, кеттік, барайық онда. Кеттік, брат. Так, кислородтан бәрін ала алайық, дұрыстап, е. Кислородың бар ма? Көріпсің ба? Чш, ну, тыныш, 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 тыныш. Е, майт. Е, ана бір адамды көріп тұрмын, былай айналып барайықшы. Анау инопланеталық па не? Брат, анау не ол, антенна ма, не бәле? Отау ТВ, брат. Қумашы, қаяқтың Отау ТВ, ауырмашы. Брат, е, брат, мыналардың арқасында дұрыстап сөйлессек ше, бізге тезімен байланысқа шығуға болады, по идее. Кіммен? Жермен? Е, ма, жер сағынып кеттім, бірақ жерге қайтқым келіп жүр, нормально. Сол ғой, жерге сағынып кеттім мен. Е, ма, әне тұр ғой, е. Е, не істейміз, бүйтіп барамыз. А, ух ты, мынау немене бәле? Ей, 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 брат. Кетіп жүр, ау, не, не? Жерде жүріп, жерде жүріп, ауылды сағынасың, айда жүріп, жерді сағынасың ғой, ше. Ойбай, не айттың? Көрінбе, көрінбе, тупой көрінбесей. Брат, ана жерде менің гелигім тұрған сияқты. Қай жерде? Кән? Ох ты, мынау машина ма? Машина тұрған жерде. Брат, біреудің көріп тұрмын, басын қарасай. Мына жақта қара, брат, мына жақта қара. Ох ты, чш, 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 барма, барма. Жүр, былай, былай, былай. Айдалада зерттеп жүр ғой ана, брат. Қарамай тұрғанда бүйтіп кетіп қалды. Ох ты, мына жақта да жүр, е. Не істейміз, е, ма? Жүр, жүр, былай кел, былай кел, былай кел, былай кел. Самал, жүгіріп барып амандасып келейін ба? Е, қумай, амандаспа, е, қуасың ба? Қаяқтың амандасқаны? Ка өлтіріп кетеді мынау, сен өлтіріп тастайсың. Қазақ сығады, брат, қазақтар сығады. Анан қара, оң жақта да тұр. Кән. Е, қалай кіреміз ана ауылға? Брат, дәлап бүйтіп кірейік та, бізге тиісіп жатқан жоқ қой, брат. Е, тупой, ну, барма өйтіп. Ну, ассалаумағалейкум, қазақ елі. Ей! Біз қазақ мал баққан еліміз. Тупой, ей! Ей! Келсе, брат, қазы. Тупой, ну. Ей, ну. Ема, братан, сен көзің қызарып кетті. Басың дейтін. Басың, мынау не машина? Андай ғой, родной. Ей, тупой. Ну, так. Ема, түк түсініп отқан жоқпын. Е, мыналар сені өлтіретін сияқты скоро, е, бері қарай келші, кішкене. Е, өлтірмейді, брат, өлтірмейді. Так, саламатсыздар ма? Біздер жерден келген ел боламыз, сіздердің айларыңызда қонаққа келеміз. Е, қорқып кеттім ғой. Түсінбейді, түсінбейді. Мынау неғып сөйлемейді, е? Тупой. Е, не алып түсінбей ма? Ей, тупой, төбелеспе. Батыс кім емес екен? Төбелеспе. Е, мына шөптер немене бәле анау? Егістіктер бар екен, прикинь, тура біздің ауыл сияқты, е. Бәрі нормально ұрмайтын сияқты. Жерден информация алып жатыр, по идее. Машиналар, машиналар бар екен, прикинь, не? Нормальный машиналар екен, е. О! Е, майтын дерзкий машина екен, аналар. Ей, тупой, қоққай, нуп, қоққай, ей. Тупой, нуп. Каналар. Мыналар қазір біз ұрса не істейсің? Ох ты, е, ұшатын машина ма не анау? Е, нуп, қойып қой, нуп, тупой. Анау неғып айдалада өзі жалғыз тұр, е, анау? Е, мечім. Бізден зерттеп жатыр ау деймін, брат, анау, по идее, ше. Е, майт, нуп. Мына жақтарда не бар? Үйлеріне кірейік та, брат. Е, мына жақтарда. Е, бері келсем, мына жақтарда ағаш бар екен ғой, мына қарасай, нуп. Мына да ағаш бар екен ғой, прикинь. Жерден ұрлаған талды, жерден ағасы бар. Походу, мыналар ше жерге тарелкамен барып, тосақ тасап кеткен тарелкаларын оны, а, ойбай, қойып кетті. Е, мыналар, мыналар походу ше жерге барады дағыны, андай ағаштар әкеп, ағаштар әкеп не істейді ғой, зерттейтіндер ғой мыналар, ә. Кән ағаш. Қайдасың, тура біздікінде ағаштар ғой мыналар, е. Брат, мына келсем, мына келсем. Е, майтны. Не болды, қақтасың, нуп? Не болды, қақтасың? Е, мына үйлердің үстінде ана не? Ана күннен энергия алатын емес па, е? Сол ғой, ема. Не? Брат, қарасай. Тупой. Ешкім қарамай тұрғанда керек так. Ема, брат, мынау не ол? Ох ты, мынау не? Ема, брат, мынау не ол? Білмеймін. Опа. Ема, мына жерде компьютер бар екен, прикинь. Ну, есті қарап тұр, мен жермен связьға шығып көрейінші, жермен, е. Кәні қосып көрейін. Тезет, брат. Есті қарап тұр, есті қарап тұр. Так, мына компьютер. Тоқтан, брат. Басыл. Ема, брат, не болды? Ух ты! Нуб! Нуб қаяққа кетті? Ух ты, мынау жап жарық қой мынаншы. Мен әлі жерге связьға шыққан жоқпын ғой. Мынау нуб қаяққа кетті? Жер! Ух ты! Ух! Айдалаға лақтып, көміп кететін шығар деп ойлап кеттім, қосып кеттім ғой сізді. Мынау немене бәле? Ракета. Мынау ракета жасайтын аппарат қой, нуб. Прикинь. Ема. Брат, мыналарға бізде. Мынау не, мынау компьютерлар ғой. Мынау бортовой компьютерлар ғой, бергеш. Ес жоқ қой, ес жоқ қой. Опа! Мынау компьютерлар ғой, компьютерлар ғой, мынау компьютерлар ғой, бортовой. Ема, мына бүкіл компьютер ғой, прикинь. Мынау қысымдарды көрсетеді, мынау қысымды көрсетеді. Мынау вентиляторлар. Қылтасақ не болады, брат? Ау? Қылтасақ не болады екен? Не дейсің? Е, мынау күшті екен, жерге алып кету керек екен, брат. Қумашы, не қыласың жерге алып кетіп? Ана мен ракета. Брат, давай. Ну, ну. Опа! Ема, мына мен қайттан ракета жасап, біз ауылымызға, өзіміздің қаламызға ұшып кете аламыз. Бірақ мынау инопланетталар бізге қарсы бола ма екен, болмай ма екен? Мынау немене бәле? Мына сондай бір нәрсе ғой, мына жерге қайттан ұшайық, артқа таман. Брат, брат. Ух ты, мынау келді ма? Ну. Брат, осылай кеттік. Ема, біз бағана ана үйде болдық па сонда? Е, брат, мынау телепорт қой. Мыналар что-то маған взглядтары ұнамай тұр, что-то жаман қарап жатыр мыналар. Что-то абайлай. Ема, машиналар бар екен. Ема, брат, мына қараса. Машиналар. Ема. Кәні. Ема, нуп, мынау немене бәле? Бергесі, бергесі, мынау немене бәле? Нуп, кесей. Ух ты, мынаның ішіне кірейік. Мыналар қарамай тұрған. Ема, брат. Мыналар что-то жаман қарап жатыр ғой. Ема, мынау немене бәле? Ема, ұйықтағым келіп кетеді, брат. Қойшы. Мынау ұйықтайтын емес пе? Күннен энергия алып отырады, мынау күннен энергия алатын ғой мыналары. Ема, от ішіне кіріп көрші, брат, кіріп көрші сен. Ох ты, спать дейді ғой. Ұйықтау дейді ғой, прикинь. Ұйықтау дейді. Ой, ну. Қума, қума, нуп тұр, қуасың ба? Жүр кеттік, жүр, жүр, сыртқа шығайық. Ема. Ұйықтайтын жерлер ма сонда? Ұйықтайтын жерлер ма? Неше ұйықтайтын? 1, 2, 3. Не болса да, сен мына машиналарын ұрлап кету керек. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 10. В общем, көп екен ұйықтайтын жерлер ше. Опа, деп шығып кетейік. Астында не бар екен? Ема, нуп, чё-то мыналар маған мыналардың сөз әңгімелері ұнамай тұр, чё-то ше. Мыналар бізге ренжіп тұрған сияқты. Не? Қоя тұршы, мыналар бізге ренжіп тұрған сияқты ше. Мына қара, бір нәрсе айтып жатыр. Нуп, чё-то мына жерден тез кетеміз ау деймін, нуп. Брат, сен мына қарасай. Нуп. Ема, нуп. Аптечка ма мынау сонда? Дәрілер ғой, брат. Дәрілер ма? Антибиотик деді ғой. Қойшы. Ема. Ох Брат, ты. Исцеление дейді. Ема. Не ол? Не дәрі? О, брат. Ой, ой. Сен үстіңнен не шығып жатыр? Бір нәрселер шығып жатыр. Ема, брат. Аптечкаларын кішкене алып алайық енді, кішкене ұят болса да енді алайық енді кішкене. Бүйтіп кішкене алайық та анан іштерін жауып кетейік. Жауып кет, ну бе, ұят болады. Ема. Бір екеуін ғана алмадың ба? Бір екеуін ғана. Пофиг, брат, пофиг. Тупой жауып қой, есіктерін бәрін жауып қой. Е, брат, тез қасу керек сияқты ғой сізде. Чё-то мыналар жаман қарап тұр бізге. Ема, брат, мынаны қарасай. Ох ты, тупой бұзба. Бұзба. Кет, кет, қаш, қаш, қаш. Мынау аптечканы бүйтіп салып алайын. Жер кетті, кет, очки тағып алайын көзіме. А, жоқ, очки тақпай қояйын. Тамақ жеп алайын. Ема. Біз сіздерді көргендерімізге Дым алған жоқпыз, дым алған жоқпыз. Бірақ мыналар машина бергеніңізге рахмет, давайте. Тупой берген жоқ қой машинаны. Алма. Тупой. Пофиг маған. Ема, мынау гелигім сияқты ғой. Біртүрлі гелигім жетпей екен. Тупой мен күтсей, мыналар что-то біртүрлі қарап жатыр, нуп бізге. Ұқсатты машинаны көргенсің ба? Что-то мыналар артымыздан келетін сияқты, нуп абайлап абайлап жүрейікші. Мыналар өлтіріп кетпесін. Брат, артында саған қарап тұр, брат. Ух ты, қорқытпашы адамды. Қорқытпашы адамды. Сау болыңыз, братан. Нуп. Ема, анау жаман қарап тұр, нуп, не істейміз, нуп? Ема, анау жаман қарап тұр, брат. Нуп, не істейміз? Тезет, брат, тезет, не істеу керек? Бізге жерге қайту керек. Ракета. Бергеш, бергеш. Мына жерге андай блоктар жауып қойып. Машина бір нәрсе, или болмаса жауып қойып, былай бері кел. Нуб, кел. Аналар қазір арттан келуі мүмкін. Машина кіргізіп қоясың ба? Тупой, машина кіргізіп қоясың ба? Кіргіземін, брат. Кіргіземін, брат. Сыймай жатқан кезде, ё-моё! Опа. Нуб, есік жау. Мына ашып қой терезені. Все, брат. Ойбай. Нуб, нуб, бері келсей. Нуб. Пофиг, тұра берсін сен. Аналардың, нуб. Короче, ше, аналардың жерлерінен ше, нуб. Нуб. Аналардың жерлерінен ше. Брат, бізге аналарға қашып, по идее, аналармен связь етіп, короче, бізге ракетаның схемасын беру керек қой, білесің ба? Біз құлаған жерде бірдеңе қалдықтарды қалды ғой. Олар солар жинап алған ғой. Короче, ше, короче, нуб, нуб. По идее. Оларда, короче, не бар? Мен маған маған да берші тамағы. Мен тамағым алмапты ғой, тамағыммен алып кеткенсің ба? Әкел, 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 әкел. Нуб, короче, ше, аналардың бәрі емес па? Ана нелерін көрдім. Не дейтін еді? Ракета жасайтын аппараттар бар екен, соларды ұрлап кетсек болады жалпы ше. Болмаса, ана жерде нелер тұрды, не дейтін еді, ана пульттар тұрды, сол пульттарды алып, не істей аламыз, жермен связь істей аламыз, нуб, түсіндің ба? Нуб. Оларда еще компьютер бар, интернет бар сияқты ғой. Сол компьютерлармен шығып-шығып связь істетуге болады. Так что ертең тупой қумашы. Давай ертең, короче, тағы да барып, жермен связь істетіп, анау не кім, Батыржанды шақырайық, түсіндің ба? Все, онда, иә, біз Батыржанды шақыруымыз керек біз. Ананда жалғыз ракета анада ғой. Сол ғой. Тағы ана жерден екі ракета ұрлап кету керек қой онда. Екі ракета істейтін жер бар екен, сол екеуін, короче, істеу керек, түсіндің ба? Болмаса кішкене бір ұйықтап алайық, конкретно. Бір жатып демалып алайын, кішкене. Брат, өзім суретін қалай салыпты? Әдемі болды, күшті болды. Екеуміз суретімізді әкелдік қой. Давай, айырылсын. Құттықтаймын, давай.